Ну. Ұйықтап жатырмын. Шаршағым келіп отыр осы жаққа. Отыр, ұйықтап тұр. Жатшы, бүйтіп жатшы, дұрыстап. Қойшы, мен өйтіп жата алмаймын. Жақсы, бар, кетші. Сен білесің ба, сен маған түнде дейтін мынандайды беріп қойыпсың ғой, иә? Иә. Ой, рахмет. Мынау жа телефон ба, телефон? Иә. Бар, кетші, бар, ұйықташы. Маған теңге де жоқ. Айтпашы, айтпашы. Тағы. Ну. Ну. Маған теңге де. Не отыр? Телефон сөндірмейсің бе? Түн қосып тұра берсін. Сөндірдім. Мен бөпем қарайды ғой. Кетші. Сен ана дейсің ба не? Мен құлағыма бар ғой. Ну. А? Холодильниктің ішінде дым тамақ жоқ. Мен жеп тастадым оны. Малсың. Күшті тамақ екен. Толып алдым ғой. Мен мына алтындарыңды, ақшаларыңды ал бол. Таға берсін. Ал деймін. Ну, міне керік алып кел. Маған теңге жоқ. Мә, мына алшы. Маған жейсің ба мынандай? Ну. Тамақ бар ма, тамақ? Күшті екен. Сен жеп қойғансың ғой. Күшті, иә, сол жейсің ба? Кетші. Күшті тамақ. Жемеймін. Тамақ алу керек қой үйде. Ақша алып алайық. Білейші, өлтірсең айтатын. Қыста алмазға келіспеймін. Алмаз дейтін менің ең жақсы көретін. Көрдің ба, атын толып. Мә, қарным ашып кетті. Тасташы, кеттікші. Мә, қарным ашып кетті. Дүкенге де. Дүкенде не істейміз? Ой, жынды. Тамақ аламыз, тамақ. Жаңа тамақ жеп жатырмын. Мә, күт. Кека бар ма, кекасын деп жатыр. Мен қарным жаман ашып тұр. Қайсы қаяқтан дүкен? Мен қарным тоқ, мен қарным тоқ. Малсың ғой енді сен. Тоғы бар, мен тоғы бар. Бұрын ба, бұрын. Да шағай. Мазалы де. Түш, кеттікші. Шықшы үйден. Өлтірдім. Еніп кел, отыр. Отырмын, отырмын. Жүредік. Мен қағып қойдым, мен қағып қойдым. Биге. Ай, мына жақта банттер атып отыр. Кел, отыр, тез. Тез, тез, тез. Қаш. Дын, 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 дын. Қашып кетейік. Мен барамын ғой, мен барамын ғой. Эх, көрдің ба, дрифтмен кірдім. Қай дейсің, е? Қорықпаймын ғой мен. Дүкенге барып жейікші тамақ. Мен аш болып баратырмын. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, саламатсыз ба? Ну, тұршы, тұршы. Атын көп қой, атын. Атын көп қой. Тасташы. Маған бізге бір тамақ бересіз ба? Қандай тамақ? Қандай тамақтар бар? Мына сундукта тамақтар бар. Сыр. Бізге бір стейк. Атын көп қой деймін. 2 стейк. Боямай. Тұршы, тұршы. Ну, мына жерге отыршы, мына жерге отыршы. Осы жерде отыршы. Сосын саған ет әкелемін, ет. Ой, е. Ол жерге отырмайсың, міне осы жерге. Маған сосын стейк, сосын бір ет. Аха, сосын маған бір, сосын тауық еті, сосын бір сорпа. Неше теңге? О, дейтін. Міне, мынау керек па, мынау керек па? Кетші ары. 10 мың теңге. 10 мың қазір. Болды ғой. Нубе, тыныш тұршы. Иә, иә. Е, таста. Күшті ғой. Онда мен сенің алтындарыңды алып қоямын. Şu кейкамды кейкамен басып бер, кейкамен. Бері кел, ақшамды әкел. Кейкамен басып бер. Онда ақшаны алып алам. Мама ақша әкеліп берейін ба? Бері кел. Нешеуін алып аласың? Басып бер, не болған, не болған. Е, менікі ма ақша? Иә, иә. Алды. Мінекей сіздің 10 000 теңгеңіз. Аштан өтіп отырық қой, по, бош. Ха, жақсы. Екі стейк алам. Не істейатсың? Я, ішім ауырып кетті ғой. Ішім. Түсіп қойдың бе? Жоқ, ішім ауырып кетті, әкем, әкем. Білмеймін енді бұның не істеп жатқанын. Мынау тупой ма, не істеді өзі? А, иә, өзі сондай біреу. А, Ай, айып етпейсіз ғой. А, иә, иә, жақсы. Сонымен бір еттенім, екі ет. Күшті болып қалдым ғой. Ну, келатсың ба? Ай, ай, бардым, бардым. Е, ну, сен бірдеңе істеп жүрген жоқсың ба? Жоқ, ка, бардым, жүгіріп бардым, жүгіріп бардым. Тоқтайшы, бір дауыстар шығып жатыр дей ма? Не істеп жатыр анау? Темекі шегіп аламын, темекі. Не дауыстар мынау? А, темекі шегіп аламын. Мына машина. Темекі Қайда? шегіп алайын. Қайда жүр? Ну, ну, А, а, е, ну, сен не істеп тұрсың? Ештеңе, ештеңе, ештеңе. Жүрші, жүрші. Ана адам. Ашады. Е, ну, Мынау ал. істерсің. Пу. Кешіріңіз. А, жақсы, жақсы. Е, бұған ба? Е, кетіңіз бар. Е, ақша ну. көп менде, Е, ну. ақша көп. Көтіңді қыста тұршы. Иә, иә. Тамақ іш, аштан өтім болдық қой, аштан өтім болдық қой. Күтші. Я, тасташы. Алып алайын да, алып алайын. Е, алдым болды. Жақсы сен. Ата Сол. тамақ іш, тамақ іш. Мә. Жыладың ғой. О, нан. Стейк. Мә. О, толып алдым, Мә, толып ет. алдым. Мә. Толып алдым. О, болды, керек Тау. емес, керек емес. Ням. Ням. Рахат. Толып алдым. Ням. Ням. Тойдық. О, кетіп қалды ғой бұл. Жұмысын істеуге кеткен шығар. Жүр. Алып кетейік тамағын, алып кетейік. Давай, тынып кетесің. Сен алып кетейік. Қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш. Кетіп қалды, тамақ кетіп қалды. Қаш, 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 қаш. Машина қайда, машина, машина. Мына жақтан. Ай, ай, ана жақта. Бардым, бардым. Алып кеткенсің. Үйде тамағы жоқ еді. Міне. Е, күте тұршы. Болды, болды. Бас, үйге қаратай бас. Мен саған машина алу керек еді. Түр соғы машина аяғым. Ертең алып беремін, иә? Иә, ертең апай. Қай жақтан келедік? Мына жақтан ғой. Қазір дрифт жасаймын ғой. Хош дрифт. Жасашы дрифт жасашы. Дрифт па аты? Дрифт. Фиу. О, жолды кесіп кетті ғой. Бандитті атып кетпесін, бандитті. Я кетіңе боламын қазір бандит. Машинамыз. О, қаштым мен, үйге қаратай бастым. Бандитті атып жатыр мені, бандитті атып. Біздің машинамыз зорлап кетті. О, бізде машина ақша көп қой. Иә, машина ала саламыз ғой, иә. Иә. Жүр, кеттік. Кір, кір. О, үйімізде как раз тамақ жуады. Салып қой Тамақ холодильникке. көп. Қанша жесек қой. Бар тамағым осы. Мына тамағымды. Е, нөбе, ал енді маған күтейік ал. Не қарайсың? Маған теңге де жоқ қой. Тамақ да. Тамақ да. Е, бар, е, өзің бөлмеңе барып айтшы, пожалуйста. Мен телефон қараймын. Аға, телефон. Телефон ойнай алмасам. Е, нубе, нуб, нуб, Free Fire ойнайсың. Free Fire? Иә. О, кел, кел, кел. Мына жаққа, мына жаққа отырып ойнайық. Қаяққа? Мына диванға. Күшті, күшті. Біз мына үйді сатып алдық па? Иә. Енді осы жақта тұрамыз, а? Иә, саған да бұйыртса үй алып беремін, иә. О, и, хи, хи. Давай, сен атың қандай? Атай. А? Атың қандай? Қазір Твикс, Твикс. Твикас? Иә, жүрекше сал. Мен атымды айтайын ба, мен атымды? Иә. Мен боғауызсыз айтып берейін ба? Иә, айтпашы енді. Екі білек. Баста, старт. Ебай, сразу басып кетті. Сразу басып кетті. О, басадық. Е, қаяққа түсеміз? Бек, бек. Мен О, аяғым түстік. ғой, бәрін, аяғым. Тырр, хедшот, Е, өтек айта бермеші. хедшот, тырр. Ой, жанында, стенк, стенк. Мен көтеріп жатырмын. О, Болды. мына. Не, артистка оқыда барады. Тырр. Болды. Мен кеттім мен. Телефоным қата береді ғой. Күнде ойын ойнап, ойын толып тұр енді. Е, мынау, е, менің бөлмеме кетеді. Мен бөлмем қаяқта еді? Ана жақта, мына жақта, міне. Мына жақта. Ей, мына жақ. Е, мен жаққа келші. Қайдасың сен, қайдасың? Дәуір ауыз лейтер дейді ғой. Ну, тез өр, не сөндірмейсің? Түн қойшы, телевизор Сөндірдім. қарайды ғой мен бөпем. Е, Ой, секіремін. секіре, ойнайды. Сен кеші ба, өзің төсегіңе секірші. Е, мен мен өзімдікіне секірмеймін. Е, бүгіндікке бірге ұйықтайсыз. Мен істейсің ба? Нес, кетші. Кетші, сен мен ұйықтамаймын. Қазір түнде алтын, Алтындарымды алып кеткен жоқ. қазір сенің алтыныңды алып кетемін түнде. Е, мен сенің затыңды алып кетемін. Саған алмас ұнамайды ғой. Е, саған да зат ұнамайды ғой. Зат. Алтын, алтын ұнамайды ғой. Иә, маған ұнамайды. Оны неге алып кетесің? Алтын да бар ғой. Ну, басқа біреуге беріп тастаймын. Еп, білмеймін. Онда қазір Ну, затыңды алып ну. кетемін қазір. Е, болды, е, ұйықтайықшы. Барайын. Давай, кет жүр. Жолшы. Болғай, болғайын ба? А не? Ұйықтаман. Е, қалай қалай ұйықтайсың? Маған Е, қалай жоқ қой. қалай бүйтіп ұйықтайсың? Е, қалай бүйтіп ұйықтайсың? Е? Өй, енді мен шешем бар ғой, шешем. Сол дейтін өйстіп ұйықтайды. И сосын сен, е, сосын сен шешеңді не істетіп жатыр? Бейші. Екеуің шешіп жатсайшы, жанып кетпейсің бе? Шешемде киім жоқ қой. Үстінде киім не анау? А, қа, қа. Шеш ананы. Е, бас киімді маған берші. Жоқ, ғой, киім сатып жіберші ба. Ертең, ертең роддомға беріп жіберсем сені. Мә. Кімге? Саған сені роддомға беріп жіберемін. Зато Бала туылады жер. бегі жеп. Сен сияқты да қыздармен жүресің. Е, не, не? Не, не? Қашты. Бегіші, е. Маған теңгетін де жоқ қой. Тамауды, тамауды. Есті кетіп аламын. Маған теңгетін де жоқ қой. Е, мен тамақ жеп аламын. Қарным ашып кетті. Бос жеп алмасам. Ну, барат. Қайдасың сен, Па, қайдасың? Төменден баратырмын бөлмемде. Сен бөлмеңе баратсың мен. Қазір алмаздарын қарап келейінші. Кеттік, қара. Ей, қарамай ақ қойса, не істейсің қарап? Неге? А? Неге? Қарамай ақ қой деймін. Жоқ, қараймын. Жоқ, қарамай. Сен бірдеңе бүлдірген жоқсың ба? Қой, ұйықтай берші. Ну, ну, Қайдасың? бірдеңе айтайын ба? Айта бер. Қашуға дайындал. Неге? Бері кел. Не бар? Бері кел. Қайдасың мына? Бері кел. Ей, басыңды шабам. Кете бар, кете. Я, я, Ей, қой, қой. бері кел ал. Алмаздарыңды бер, онда алтындарыңның бәрін алып аласың. Қағаз ғой. Е, не өтірік тауып аласың, е? Сен алдың деп. Мә, мә, алмаздан. Бері әкел, лақтыршы, тіге кел, тіге кел. Мә, болды? Секірші. Не анау алмаздың дауысы? Алтындарым ғой менің алтындарым. Алмаздың дауыстары, мен алмаз бен алтын дауыстарын айырамын. Жоқ, міне алтын ғой. Жоқ, шықырлап жатқан бір дауыс. Е, мынау менікі емес пе? Қой, сенікі емес пе? Мына сыртында да про деп жазылып тұр ғой. Қоймашы, өзім жазып қойғанмын ғой. Негізі саған сыйлыққа берейін деп едім. Сыйлыққа берейін деп едім. Давай, кетші бар. Ту, кетші бар. Е, мына төртеуін сат ал. Қайсы ол? Менікі деген мына төртеуін сат ал. Төртеуі? Иә. Ой, сен бердің ғой сен маған. Е, е, бесікке алмасам. Оны алтындарыңды басқа біреуге сатып жіберемін. Е, беше, беше, керек емес маған алтын деген. Алтынды не істейсің? Алмаз күшті, алмаз күшті. Алмазға дым тұрмайды. Е, ал, е, алтын бар ғой, алтынның бір сәгі бар ғой, 100 мың миллион ғой. Өтірік айта берме. Шынымен, ал алмаздікі бар ғой, бір стагы 1-ақ миллион. Е, сен неге онда про болып жүрсің, е? Мен бе? Е, неге мен про болуым керек қой, е? Біз бар ғой достарымыз, бәріміз дос боламыз ғой. Сосын бәріміз ақша жинаймыз. Сөйтіп танк ба, про болып кеттік, про дейтін атаққа ендік сосын. Таш. Қайсыны? Е, шешші. Оны өлтіріп Мә, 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 тастаймын. шешпеймін, шешпеймін. Болды. Е, өзімде сірә бар ғой. Саған подарок болсын. О, алып кетемін мен мынаның бәрін. Е, дамбалды әкел. Е, мен де мен төсегіме жүремін ба? Е, алтынның бар ғой. Не, міне алтын менде толып тұр. Е, мынаны алшы, мына аяқ киімді ал. Мә, Керек емес аяқ киім бар менде. Өзімнің. мынау алмазы не? Макасиім бар менде, макасиім бар. Мынау акаси ғой. Е, ұйықтайықшы, болды. Аяқ ұйықтайықшы. Е, ну, алмаздарыңды бере салшы. Е, сен де алмаз көп. Жақсы, жақсы, мәш, мәш. Түгел емес. Жадың құқсыз, жадың ғой. Жадың құқсыз. Мәш, Менің бір про достарым бар да, ебай. Олардың нубтар дейтін бар ғой. Е, сен бар ғой. Айтпақшы, мынандай досың жоқ па? Сен дейтін нубик дейтін досың жоқ па? Бар ғой. Сол жырбаң жырбаң ете бере ме? Ту, айтпашы оны. Неге? Жам келеді бар ғой. Неге? Мұғым бұға ағып жүреді. Өзі е, Айтпашы. е, өзге қарап алшы. Менікі қатып қалған просто. Ебай. Қатып қалғанда просто менікі. Ну, мә, мынау саған сыйлық. О, ханхи. Мә, Немене, макасиім бар ғой саған. Басқа киім ақ қой мен. Ал жақсы, ұйықтайық. Да. Ойбай. Е, ну, біз бар ғой, видео түсіріп жатыр екенбіз ғой. Біз қоштаспаппыз ғой. Ойбай, ұмытып кетіппіз ғой. Сөйтіп соны. Ал, достар, осылайша біздің, ассалаумағалейкум, достар, осылайша біздің Нубпен Промыз аяқталды, екінші бөлімі. Ал, достар, осы видеоға лайк басып, және де Арнамызға тіркелеміз. Және де Комментарий жазып, подписаться етеміз. Арнамызға жазыл, подписаться бір ғой, сосын комментарияны мен айтатын едім ғой. Және де, достар, достарымызбен бөлісеміз. Достарымызбен не істейміз? Е, жоғалшы. Ұмытып қалады. Жоғалшы бар, достар. GTA Сан Андреасте енді Нубпен Про шығады. Ал, пока пока, чао. Причем тез, достар, келесі видеода 5 да лайк нуб жинаңызшы, 5 лайк. Хотя бы 5 лайк дейсің ғой. Достар, алдыңғы видеода 2 лайк болса да шығарып тұр, достар. В общем айтқанда да, достар, Актив түсіп кетті ғой, достар. Сол ғой. В общем айтқанда, достар, не, келесі видеода так, не істейік? Нубқа үй алып берейік па, не істейік? Машина алып беремін деп. Мен саған машина алып берсе де, квадроцикл алып беретін шығармын. Және де өзіме де бір машина алып алайық, әйтпесе Бәрін айтып кеттің сен. Иә, жақсы, әйтпесе Жауыңыздар. Әйтпесе быт шығарып тастады ана. Қазір өлтіріп тастайықшы. Пока пока, чао. Давайте, достар. Мен сіздерге алмас көп көп рахмет комментарий қалдырғандарыңызға. А, стоп, қойып кетті ғой. Лайк бас, лайк бас. Лайк бас, давай, лайк бас. Бастың ба, бастың ба? Баспасаң бар ғой, қазір нуб дейтін сен де көттерін айырады ғой. Не? Көрдіңдер ма, мынау қолында мықты қылыш тұр ғой. Не, мен сенің бітішін шығарамын. Хейтерлердің көтін айырамын дейді мынау. Мен хейтерлерінің көтінің ішінде, іші қарнының боғын шығарамын ғой. Сосын соны ішіме салып аламын дейсің ғой. Болды. Давайте, достар, пока пока, чао.